Қазақстанда мәжіліс пен мәслихат депутаттығына сайлауға түсетін партиялар үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда. Саяси ұйым өкілдері өңір-өңірді аралап тұрғындармен кездесіп жатыр. Қараша халықтың мәселесін тыңдап, әр партия қордаланған түйткілді шама шарқына қарай шешеміз деп уәде берсе, енді бірі еліміздегі тұралап қалған салаларды дамыту бойынша бағдарламаларын айтуда. Өмір Серікбекұлы толығырақ тарқатады. Аманат партиясының республикалық сайлауалды штабы Жамбыл облысында көппалалы аналармен, еңбек ұжымдарымен, шаруалармен және Қаратау қаласының тұрғындарымен кездесті. Таразда көппалалы және ерекше қажеттіліктері бар балаларды тәрбиелеп отырған аналармен кездесу өткізді. Әлемдегі, елдегі бүгінгі болып жатқан өзгерістер ешкімді бей-жай қалдырып отырған жоқ халқымызда. Ынтымақ, бірлік байқалады. Халықтың көңілінде үміт бар халықтың бойында. Ауыл партиясынан ұсынылған кандидаттар бүгін Қарағанды облысына барды. Өңірдегі ұнтарту кешеніне табан тіреп еңбек ұжымымен кездесті. Қордаланған мәселелерді шешу және саланы дамыту жолдарын талқылады. Содан кейін облыс орталығында сайлаушылармен жүздескен еді. Саяси ұйымның тұғырнамасын түсіндіріп, сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Делегация мүшелері ертең Ұлытау облысына баруды көздейді. Осы аптада тағы Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарына бағыт алу жоспарда бар. Республика партиясының өкілдері Көкшетаудағы машина жасау зауытына табан тіреп өз тұғырнамаларын таныстырды. Кейін ауыл шаруашылығын дамыту жайлы тақырыптар жергілікті шаруа иелерімен талқыланды. Сонымен қатар іскер әйелдер де ұсыныстарын ортаға салды. Бүгін біз Көкшетаудамыз. Бұл біздің 13-ші аумағымыз. Анау Жетісу облысынан бастап бүгін осы солтүстік өңірге келіп тұрмыз. Осы 13 өңірде өткенде біз 1 миллион адаммен астам кездестік. Қазақстан Халық партиясы бұл жолы Ақтаудағы темірбетон ұйымдарын шығаратын зауыттардың біріне барды. Партиялықтар өндіріс процесімен және зауыттың техникалық мүмкіндіктерімен тікелей танысып, үгіт-насихат штабының мүшелері кәсіпорын қызметкерлерімен сөйлесті. Саяси науқаннан әрбір адам шет қалмау керек. Сондықтан біздің бүгінгі күні ұжымымыз Халық партиясының өкілдерімен кездесу өткізді. Олардың баяндамаларын тыңдап, әртүрлі сұрақтар беріліп, ұсыныстар айтылды. Байтақ жасылдар партиясының белсенділері Алматыда жастармен кездесті. Басқосуға саяси ұйым мүшелері, заңгерлер, дипломаттар мен саясаттанушылар қатысты. Жүздесу аясында партия бағдарламасының негізгі бағыттары түсіндіріліп, алдағы науқанның маңыздылығы айтылды. Еркін диалог форматында өткен кездесу нәтижелі болды. Жастар тарапынан көп сұрақ қойылды. Олар тиісті жауаптарын ала алды. Аға буынмен бүгінгі жастар арасындағы қарым-қатынас осылай жалғаса беруі тиіс деп есептейміз. Ақжол демократиялық партиясының үгіт-насихат жұмысы Өскеменде жалғасты. Кандидаттар кәсіпкерлермен кездесіп, сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Өңірдегі бизнесті дамыту жайы талқыланды. Жалпы ел ішінде өзекті мәселелер ортаға салынып, оны шешу жолдары айтылды. Ақжол демократиялық партиясының орталық аппаратын жергілікті тұрғындармен кездесу ұйымдастырылды. Бұл кездесуде негізінде кәсіпкерлік және әлеуметтік сала жөніндегі сұрақтар көтерілді. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының өкілдерінің сапары Павлодар облысында жалғасты. Олар бүгін Екібастұздағы бірінші мемлекеттік аймақтық электр станциясының еңбек ұжымымен кездесті. Саяси ұйым мүшелері сайлауалды бағдарламасын таныстырып, партияның негізгі ұстанымын түсіндірді. Облысқа қарасты бірнеше қала мен аудандардың барлығын қамтуға тырысып жатырмыз. Бүгінде Екібастұз қаласындағы бірқатар мекеменің еңбек ұжымымен кездесулер ұйымдастырдық. Мұнда Баянауыл мен Железинский аудандарында ат басын бұруды жоспарлап отырмыз. Айта кетейін, партиялардың үгіт-насихат жұмыстары 18 наурызға дейін жалғасады, ал 19 наурыз күні бүкіл ел аумағында мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауы өтеді. Өмір Серікбекұлы, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.